Өзге де жаңалықтарға тоқталамыз. Бүркітті қоянға салу, ителгіні қолға қондыру және қаршығаны етке шақыру. Қызылжар төрінде үш күнге жалғасқан құс белгілердің ел чемпионаты мәресіне жетті. Дүбірлі бәсекенің ақтық сынында 25 саятшы шеберлік сынады. Кімнің жеңгенін әріптесі Маржан Қасымбек біліп қайтқан болады. Бұл қаршығаны кептерге салу сайысы. Ережеге сай қыран құс ұшып пара жатқан өзге қанаттыны ұстап алуы керек. Қаршыға қаншалықты жылдам әрекет етсе, ұпайда өсе бермек. Бұл сында Алматылы Қаян Сейітжанның көкжендеті алғырлық танытты. Қанатты бірден жемтігіне шап беріп, өткір тырнақтарымен қысып алды. Осылайша қонақ құсбегі алғашқы сында құсымен бірге үздік атанып, қанжығасын алтынмен майлады. Біз енді құс баптаумен мен жет атамдан бері салып келе жатыр бұл құсты. Жет атамыздан жалғасып кеткен, босағамызды құс кетпеген. Қаршыған ұстағаныма 3 жыл сондай көлем болды. Ересектер арасындағы Қазақстан чемпионатының чемпионы болып отырмын, Құдай бұйыртса. Ителгіні қолға шақыру. Аталған бәсекеде иелері қанаттыларын алыста теріс қарап тұрып шақырады. Сынға 8 құсбегі қатысып жатыр. Олардың сөзінше бұл сайыстың ең оңай түрі. Өйткені қанаттылар иесінің даусын жақсы таниды. Мұнда ителгінің жылдамдығы есепке алынады. Яғни құс қаншалықты тез жетсе, жеңіске деген мүмкіншілігі де соншалықты өсе бермек. Бұл жолда оңтүстік өңірлерден келген саятшылардың асығы алшысынан түсті. Түркістандық Дәурен Аршабай жеңімпаз атанды. Адамда бір құштарлық болады ғой. Біздің енді құштарлығымыз осы құс қауып кеткен деп ойлаймын. Жалпы өзіміз осы құстарды ұстамасақ, көңіліміз көншімейді. Басқа адамға келмейді. Адам дауысын үйренеді, өзінің егесін дауысынан ажыратады. Дәл қазір бүркітті қоянға салу жарысы бастау алды. Ереже бұлай: қазылар алқасы белгі берген сәттен бастап құс 2 минуттың ішінде 300 метр жердегі төрт аяқтыны байқап, соған қарай қанат қағып, өткір тырнақтарымен басуы шарт. Жалпы сайысқа ақтық сынға өткен 9 бүркітші қатысып жатыр. Айта кетейік, бұл сында қоянын қашырып алған құсбегілеріне тағы 2 мүмкіндік берілмек. Алайда бүркіттердің ешқайсысы жемтігін жіберіп алған жоқ. Жануарды бірден ұстап алды. Десе де маңғыстаулық саятшының қанаттысы шапшаңдық танытып, тапсырманы өзгелерден тез орындады. Айшуақ Тайманов пен оның құсы бірінші орынды иеленді. Бүгін 3-ші күн өткізіп жатырмыз. Бірінші күні және бүркіттерді қолға шақыру, ережеге келіп тоқталатын болсақ, бүркіттің еркін ұшыруы, бүркітті шырғаға салу. Ал бүгінгі ақтық финал жәнегі бүркіттерді қоянға саламыз. Ал сонымен қаса бізде қаршыға, ителгі деген үш түрінен өтеді. Құсбегілер арасындағы қаршыға мен бүгін және қолға шақырды. Қазір кептерге салу, сосын қоянға салу. Ел чемпионатын тамашалауға келген солтүстік қазақстандықтардың қатары қалың. Барлығы тамаша көріністі қалт жіберіп алғысы келмейді. Біз бірінші рет көріп тұрмыз, мұндай да бұрын телевизорда көретінбіз. Телевизорда көрген мұндай болмайды. Всю жизнь прожил здесь, первый раз вижу, что у нас это птичек привезли. Здорово. Ел чемпионатында үздік атанғандар диплом және ақшалай сыйлықтарымен марапатталады. Сондай-ақ ұлттық құрама сапына кіріп, ел намысын әлем біріншілігінде қорғайтын болады. Дүбірлі доданы қараша айында Бурабайда өткізу жоспарланып отыр. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна.